Kazakhstan's economic growth rate amounted to 2.7%. Kazakhstan'da быйыл қаңтар-қарашада экономиканың өсу қарқыны 2.7%-ті құрады. Премьер-министр Алихан Смаилов мемлекет басшысының төрағалығымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында елдің 2022 жылдың 11 айындағы негізгі даму көрсеткіштеріне тоқталды. Дерегінше, ауыл шаруашылығы, ақпарат және байланыс, құрылыс, өңдеу, өнеркәсібі, көлік, қоймалау, сауда салалары өсім көрсеткен. Осы аралықта елдің сыртқы тауар айналымының да артқаны байқалады. Trade, transport and warehousing. Сыртқы сауда айналымы 34%-ке өсіп 111 миллиард долларды құрады. Экспорт 45%-ке, соның ішінде өңделген тауарлар экспорты 35%-ке өсті. Оң сауда балансы 2 есеге ұлғайып 31 миллиард долларды құрады. Үкімет басшысы алғашқы жарты жылдықта шетелден тартылған тікелей инвестиция 28%-ке артып 14,5 миллиард долларға жеткенін де атап өтті. Алдағы 7 жылда сырттан тағы кемінде 150 миллиард доллар қаржы тарту көзделген. Премьер-министр 2030 жылға дейін мемлекеттік қаржыны басқарудың жаңа тұжырымдамасы қағидаттарын енгізу жүзеге асырылып жатқанын да атап өтті. Бұл ретте 2023 жылы ұлттық қордан алынатын трансферттерді 1,4 триллион теңгеге қысқартып, бюджет шығыстарының өсу қарқынын тұрақтандыру үшін контрциклдық қазыналық қағидат transfers from the national fund by 1.4 trillion tenge next year, as well as stabilize the growth of budget expenditures. Бюджет салық саясаты 2030 жылға қарай мұнайға қатысты емес тапшылықты 5%-ке дейін төмендетуге, ал ұлттық қор активтерін 100 миллиард долларға дейін өсіруге бағытталатын болады.